Қыздар, біз сіздермен тартылған еттен рулет дайындаймыз. Ол үшін алдымен жұмыртқамызды ыдысымызға салып, оны миксермен араластырып аламыз. Бұдан соң оған татымына қарай тұз және бұршымызды салып, оны да миксермен араластырамыз. Бұдан кейін оған майонез және алдын ала үккіштен өткізілген ірімшігімізді, сосын ұнымызды салып, бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Міне бізде осындай қамыр дайын болды. Енді тартылған етімізге блендерден өткізілген немесе үккіштен өткізілген пиязымызды және оған бір жұмыртқамызды, қара бұрыш және тұзымызды салып, қолымызбен жақсылап араластырамыз. Духовкамызды 180 градуста алдын ала қыздырып, пергамент қағазына қамырымызды бір келкі етіп құйып тегістейміз. Және оны 10 минутқа пісіріп аламыз. Міне, осыны 10 минутқа пісіреміз. Біздің қамырымыз осылай пісті. Бұған арасына тартылған етімізді бір келкі етіп жайып шығып, оны рулет етіп ораймыз. Орағанда тығыздау ораған дұрыс. Міне бізде осындай рулет шықты. Енді осыны 180 градуста 35-40 минутқа пісіріп аламыз. Піскенін ағаш таяқшамен тексереміз. Барлықтарыңызға ас болсын.